Өмір деген сан түрлі тартыстан тұрады. Онда біреудің есесі біреуге кетіп, біреудің ақысы біреуде қалып жатады. Ал осындай толқыған толғаныстарына да адамдардың жарасымын келтіретін не нәрсе? Әрине ол адам бойындағы жақсы қасиеттер. Ендеше сондай жақсы қасиеттердің бірі кешірімділік. Ассалаумағалейкум, құрметті телекөрермендер. Эфирде маңызды мәселе. Бүгінгі біздің тақырыбымыз кешіру кеңшілігінен деп аталады. Студиямыздың қонақтары Әнуар Ізімбайұлы, Алматы қаласы Заря Восток мешінің наиб имамы. Және Келімжай Құтты, Қазақстан мұсылмандар діни басқармасына қарасты Иман журналының жауапты хатшысы. Хош келдіңіздер. Қалай жеттіңіздер? Жақсы. Шүкір Алла Тағалаға, мына бүгінгі қасиетті жұма күнін қарсаңда Алла Тағаланың нұры жауып тұр. Иә, жұма құтты болсын. Қасиетті жұма күнде тілеген дұға тілектеріміз қабыл болсын деп тілейміз. Жалпы мынау адам өміріндегі жаңа айтып өткендей жақсы қасиеттеріміз көп. Солардың бірі кешірімділік. Бұл да бүгінгі таңда осы кешірімділікті бойымызға қаншалықты қалыптастырып жатырмыз. Бұл да бір үлкен мәселенің бірі екен. Сондықтан біз өзекті мәселе, өзекті тақырып етіп, осы кешірімділік кеңшілігінен деген тақырыпты алып отырмыз. Жалпы осы тақырыпқа кірмес бұрын, алдымен осы кешірімділік сөзіне бір тоқталып өтейікші, таратайықшы. Әнуар аға, осы кешірім дегеніміз, кешіру дегеніміз не жалпы? Бисмиллахиррахманиррахим. Алхамдулиллях, вассалату вассаламу аля расулиллях. Мынау бүгінгі маңызды мәселеде көтеріліп отқан тақырып өте бір қазір қоғамдағы бір өте бір қажетті тақырып ол кешірімділік арасында да. Әлемдерді жоқтан бар қылып жаратқан Алла Тағаланың көркем есімдері көп. Солардың бірі Әл-Ғафур, яғни Алла аса кешірімді. Адам баласының кешірімі шектеулі, ал Алла Тағаланың кешірімі шексіз екен. Осы Әл-Ғафур есімін қасиетті Құран кәрімді оқи отырсаңыз, 234 жерден кездестіруге болады екен. Бұл ненің айғағы? Бұл Алла Тағаланың өзінің құлдарына деген ерекше мейірімділігінің, рахымдылығының, кеңшілігінің айғағы болып табылады. Құран кәрімде жазалау сөзі 110 жерде қайталанса, ал екі есе болып, кешірім 234 жерде 234 аятта қайталанып келген екен. Қандай? Міне, Алла бұл аяттарды тарқататын болсаңыз, сол аяттардың оқи отырып мән берсеңіз, көз жүгіртсеңіз, ой жүгіртсеңіз, Алла Тағаланың адам баласы қандай халде болмасын, өзінің құлдарына деген ерекше мейірімді, рахымды, кешірімді екенін біз осыдан аңғаруға болады. Адам баласы болғандықтан, қоғам болғандықтан, қоғамдағы адам баласы біз біріміздің арамызда қарым-қатынас болады мәселен. Адам баласы болған соң кейде бір түсінбестік деген дүниелер болып жатады. Осы орайда адамзат баласына ауадай қажет нәрсе бірін-бірін түсініп, бірін-бірін ағаттық кеткен жағдайда бірін-бірін кешіре білу үлкен ол қасиет. Пайғамбарымыз оған Алла Тағаланың игілігі мен сәлемі болсын, өзінің бойына сондай бір кемелдікті топтастырған тұлға болатын. Пайғамбарымыз оған Алланың игілігі мен сәлемі болсын, осы асыл дінімізді жаю мақсатында, осы өзіне жүктелген аманатты халыққа, өзіне жалпы адамзатқа жеткізу барысындағы өте бір қажетті болған дүниенің бірі еді. Егер пайғамбарымыздыға жасалған қастандықтардың әрбіріне жазасын беріп отырған кезде, онда өзіне жүктелген аманат орындалмай қалатын еді. Өзінің өмір жолын қарап отырсаңыз, пайғамбарымыз оған Алланың игілігімен сәлем болсын, Мекке дәуірі мен Мәдина дәуірін бөліп қарайтын болсақ, алғашқы Мекке дәуірінде пайғамбарымыз оған Алланың игілігімен сәлем болсын, осы ақиқатты, осы асыл дінімізді жаю күндерінде қандай азапты күндерді бастан өткізген жоқ, қандай қиыншылық көрсеткен жоқ. Солардың қиыншылықтардан, сондай бір сынақтардан, сондай бір ауыр күндерді артқа тастау үшін пайғамбарымызға сондай бір қасиет керек болды, ол кешірімділік. Кешіре білудің арқасында пайғамбарымыз өзіне хас дұшпан болған дұшпандарды адал досына айналдыра білді. Егер де пайғамбарымыз оған Алланың игілігімен сәлем болсын, бұл қасиет болмаған деді, онда онау аманат үзілді кесілді тоқтап қалар еді. Өте керемет. Жалпы кешірімділік, кеңшілік жайында жақсы түсінік алдық деп ойлаймыз. Жалпы осы кешірімділікті алдымен
пайдасы, әр нәрсенің өзінің пайдасы бар. Жақсы қасиеттердің бәрінің пайдасы бар. Осы кешірімділік адамды қандай жақсылыққа жеткізеді аға? Келім жаға таратып өтсеңіз. Кешірім әбекең сөзіне азырақ қосымша, бұл жұмсақтық деремін да. Адамның кешірім адамдарды бір-біріне жақындата түсіреді. Бір-біріне ертең ала көзбен қарамай, жақсы қарым-қатынаста болуына оң әсер етеді. Пайғамбарымыздың саллаллаһу алейхи саламның мынандай бір хадисі бар. Сен бармағанға барсаң, көрмегенді көрсең, және саған зұлымдық тілеген адамға сен зұлымдық тілеген адамды кешірсең, сен жәннаттық деген хадис бар. Сондықтан да біздің қазақта айтады ғой, өзі тауып айтқан, егер алдыңа келсе, атаңның құнын кеш деген да қазақ. Сондықтан да біз алдымызға келіп кешірім сұрап тұрса, ол кешіре тұрса, неге оны кешірмеске кешіретін бола? Сонда бір адам мен жаңағы бір адамның арасы жақындайды. Пайғамбарымыздың дәуірінде болсын басқа өте көп осындай оқиғалар болған. Дәл қазір бізге тікелей эфирден хабарласқан телекөрерменіңіз бар екен. Бірден екі телекөрермен телефон қоңырау шалып тұр екен. Ендеше тыңдап алайық сұрағын. Ассалаумағалейкум. Сіз тікелей эфирдесіз, сұрағыңызды қоя беріңіз. Мен өзім аурояға еледім, осы екі айдан кейін ала берсе босанамын. Осы аурояға елдер босан, баланы аман есен дүниеге алып келгеннен кейін жаңағы барлық күнәсі кешіріледі дейді ғой. Сол қаншалықты рас екенін айтып бере аласыздар ма? Жақсы, рахмет, сұрақ түсінікті. Келесі телефонымызды бірден тыңдап алайық. Менің бір дос балама ренжісім бар еді, бір жамандық жасап кетеді. Осы бір айдың көлемінде кешірсем бе, кешірмесем бе деп ойланып едім. Мен звондасам телефон көтермейді, оған қалай кеңес бересіз? Үзіліп кетті. Жақсы. Алғашқы сұраққа жауап беріп өтейік алдымен. Апайымыздың сұрағы түсінікті болды. Әуелі Алла тағаладан сол бойыңызға біткен перзентіңізді аман есен босанып алды, Алла тағала жеңілдік берсін. Әрине. Иә, сондай бір хабарлар бар. Адам баласынан адам шығуы оңай дүние емес қой. Ол өлім мен өмірдің арасында жатады. Расында Алла тағаланың мейірімі, рахымы шексіз. Мынау бүгінгі кешірімділік болғандықтан Алла тағаланың кешірмейтін күнәсі жоқ. Сондықтан адам баласы босанған кезде Алла тағала оның бүкіл күнәсін кешіреді дегенде бір хадистерді оқығанбыз. Сондықтан иншаалла үміт етеміз. Алла тағала ғафур рахим. Алла тағаладан үміт етсек, Алла тағала кешіреді деп үміт етсек, Алла тағала біз ойлағаннан да артық нәрсені бізге иншаалла жақсылықты жасап қояды. Өте жақсы. Екінші жаңағы бауырымыз бір айдай болып қалды дейді. Пайғамбарымыз бұл жерде қайтадан хадистеріне пайғамбарымыз тоқталамыз ғой. Үш күннен артық бір-біріне жауласып өштесіп жүру пайғамбарымыз бұны жақтан харам болғанда. Сондықтан да мүмкіндігінше егер телефонды алмаса барып кездесіп, мекен жайы бар дегенде барып кездесіп, себебі жаңа кездесіп, мүмкіндігінше сөйлесу әрекет жасау керек. Енді арты жамандай оқиғалар болған ғой, енді бір кісіге, бір ұстазы жігіт шәкірттерін жинап алып картоп береді. Кейін картопты береді, осындай оның өш жаңа саған ренжіп, сендер ренжіп жүрген адамдардың аты жөндерін жазыңдар да, қалнелі қапшықтарына салып, қастарынан тастамай алып жүріңдер деген ғой. Содан кейін бірнеше күн алып жүреді, бірнеше уақыт өтеді, сен ұстазына қайтып келеді. Ұстаз бұл болмай деген сіздің айтқаныңыз, біз бұл жаңағы несі өтіп бара жатыр срогы дегендей, қай жерге барсақ та бізге жаман тыжыранып қарайды, картобымыз сасып бара жатыр, көрдіңдер ма дейді. Сондықтан да дейді, егер сендер адамдарды өстіп, үнемі өштесіп, кешірмей жүретін болсаңдар, сендердің де жағдайларың осындай, артық нәрсені алып жүрсіңдер дейді. Егер ол бір-бір танитын болса, дос болатын болса, шынайы дос осындай да білінеді. Ол шынайы дос, ақыреттік дос болса, оны еш уақытта кешірмей жүрмейді. Оны кешіреді, өйткені бұл дүниеден ол өтіп кетуі үлкен, ол үшін бір қасіретке айналып қалуы мүмкін. Сондықтан да бірде жаңағыдай пайғамбарымыздың осындай бір сұхбатында отырып пайғамбарымыз ол кешірімдік жайында өте бір керемет уағыз дейді. Содан арадан бір сахаба орнынан тұрып, топтан шығып, бірнеше уақытқа кетіп қалады. Сонан соң ол сахаба әлден уақыттан кейін қайта оралады. Пайғамбарымыз оған Алланың игілігімен сәлем болсын, әй сахаба, сен не нәрсе сені осы арамыздан тұрып кетуге не түрткі болды дейді. Сонда жаңа ойланады. Мен осындай бір өзінің туған әпкеменен, апайымен араздасып жүрдік дейді. Сіздің уағызыңызды естіп, кімде кім Алла тағаладан өзінің кешіруін қаласа,
барып кешірім сұрасын, есің бірінші қақсын деп. Сіздің сол сөзіңізді естіп, «Е, Алла, ішімнен дұға еттім. Мен барам дегенше, ол кісі жаны шығып кетпесін. Ол кісі тірі болам дегенше, менің жаным шығып кетпесін» деген сондай бір үміт пен үрейдің арасында барып, әпкемнің жа алдынан өтіп, есігін қағып, арамыздағы болмашы бір дүниеге араздасымыз үшін кешірім сұрап, татуласып келіп отқан жағдайым бар деген екен. Жалпы енді шынайы адам ниеттену керек, Аллаға дұға тілеу керек. Әрине, сол үшін одан ары қарай әрекетке бару керек екен ғой. Сол кезде Алла Тағала өзі көмектеседі. Солай емес пе? Жақсы, өте керемет. Жаңа келім жайға сіз айтып өттіңіз, алдыңа келсе атаңнан құны болса да кеш деген ата-бабаларымыздың қалған бір сөзі бар. Енді осы ағайын мен бауырды, ел мен елді табыстыру үшін бабаларымыздың осы кешірімді болуға, кең болуға, рахымшыл болуға тәрбиелегені бәрімізге белгілі. Енді осы дәріптеу тұлғасында өзіміздің үлкендерден көрген, мына аталарымыздан естіген, аналарымыздан естіген осы кешірімділік, кеңшілік жайында бір әңгімен таратып отырсақ. Енді ата-бабаларымыз осы, мен ойлаймын, Алланың бір көркем есімдерінің бірін кешірімді деген ғой, осыны дәстүрге сәйкестендіріп қатты ұстанған ба деп ойлаймын. Себебі мынандай жерді алып қалу оңай шаруа емес те. Кешірім болмаса, бір бірімен ағайын достың арасында жақсылық жүрмесе. Енді өздеріңіз білесіздер, мына қазақ көп қиыншылықты көріп өскен, көп қиыншылық тарихында көп зобалаңдарды көрген халық қой. Мына қазақ хандығының құрылатын кезінде де өзіңіз білесіз, жаңағы Қобыланды батыр бабамыз Ақжол биді өлтіріп қойып, осындай үлкен арасы дауғаласып, екеуі былай Қобыланды елге есіп кетеді былайша айтқан кезде. Сол кезде Асан Қайғы атамыз араға түсіп, Қобыланды айналайын, сен қайт, елге қайт, сен енді білместікпен жасаған болуы мүмкін, сен егер жаңағы атаңның алдыңа барса, атаңның құнын кеш деген, сені кешіруі мүмкін деп осындай әңгімелер. Сол кезде қазақ хандығы көшіп бара жатқан кезде, мына Жетісуға келіп орналасып жатқан кезде, қыпшақтардың ойбас деген биі келіп жаңағы бүкіл қазақ халқынан кешірім сұрағанда, бізді қарамақтарыңызға алыңдар, бізді қазақтың бір ұрпағымыз деп кешірім болып, сол кезде екі ел татуласып, үлкен бұл жаңағы бұның арты елдікке татулыққа ұмтылады. Себебі аз ол кезде аз халыққа, аз ғантай халық қыпшақтар да бұл жерге керек еді, мысалы елдікті құруға. Себебі бауырына басып, құшақтасып, аттан түсіп, осындай оқиғалар қазақта көп болған. Ақжол бидің әкесіне сұрағанда айтады, ол жалғыз ұлым еді дейді. Сонда жалғыз ұлды былайша айтқанда елдіктің несі үшін жаңағы неге елді үшін жаңа құрбандыққа шалып отыр да, сондықтан да кеші жаңағы атаңның құны болса да алдынан келіп қалған соң аса кеш деп қоя бер деп жаңағы билеріміз жырлап өткен ғой, бізге де жетті. Өткенде қазақ елі жаңағы көркем фильмінде де сериалында да осыны қамтыған. Қазақта мынандай қанатты сөз бар, жақсылыққа жақсылық дейді әр адамның ісі дейді, ал жақсылыққа жамандық ер адамның ісі. Жамандыққа жақсылық ер адамның ісі дейді. Қандай керемет сөз. Керемет сөз. Шынында да ол ер адам, ердің ері істейтін әрекетті бұл жерде. Әр адам істей алмайды деген. Сондықтан да біз осы ата-бабаларымыздың көрсеткен жолынан тайқымауға тырысуымыз керек осы. Нұр сүресінің 22-ші аятында мынандай аят бар екен. Кешірімді болып кеңшілік етіңдер. Сендер Алланың өздеріңді кешірген жақсы көрмейсіңдер ме? Алла өте кешірімді, ерекше мейірімді деген. Бұл ашық бізге келіп отыр. Бізде кейде жаңа ағамыз айтқандай, кейде адамдар енді бабаларымыздан да қалған бір жақсы дәстүрлер бар. Оның бәрін ескеруіміз керек негізінен. Бірақ осы күнделікті өмірде, мына жалпы тұрмыс тіршілігімізде қазір мына көріп жатқан айналамызда, жаңа қоғамымызда түрлі-түрлі жағдайлар орын алып жатады. Осы кешіре алмай жататын жағдайлар болып жатады. Осы адамды кешіруден тосатын не нәрсе? Әнұраға таратып өтсеңіз. Әрине, мынау адам баласының бойын билеген мынау тәкаппарлық деген өте бір жаман қасиет бар. Содан арылу керек. Өйткені ішкі жүрегінде шаңның тозағындай тәкаппар болған адам ол жәннәт былай тұрсын, жәннәттің иесінен мақұрым қалады деген. Сондықтан бұл тәкаппарлық адам баласының қас жауы. Тәкаппарлыққа бой алдырған адам ол ешкімді кешіре алмайды. Ешкімнің алдында бас иесі келмейді. Тіпті деген ол келіп жаңа басын иіп елімен, халқымен, ағайын жұртымен келіп жатса да ол жағдай менмендікке салынып, тәкаппарлыққа салынып, жағдай кешпей жатқанда ел ішінде жоқ емес. Қазақта сөз бар, иілген мойынды қылыш шаппас дейді. Қараңыз, иіліп бас иіп келді ме, оны қылыш шаппас дейді. Бұдан мақсат не? Расында да осы орайда Әбу Бәкір, Алла оған разы болсын, сол кісінің өмірінен бір оқиға келтіре кетейін. Күндердің бір күнінде Әбу Бәкірдің қызы пайғамбарымыздың асыл жары Айша анамызға жала жабылады. Қандай жала?
ол тарихтан белгілі, Айша анамыз зина жасады деген болады. Сөйтіп, осы қауесет Мәдинаның бүкіл шар тарапына жайылып кетеді. Сөйтіп, Әбу Бәкірдің бір жомарттығы еді. Жомарттығы бір адамға өте көп қарайластыратын еді. Жәрдемдесіп тұратын еді. Яғни өзінің артылған дүниені оның бала-шағасына апарып беріп, оған бір жақсылық жасап жүретін еді. Сөйтіп, әлгі қауесет тарап кеткеннен кейін, әлгі өзінің жақсылық жасап жүрген адамы сол тарапқа өтіп кеткен. Яғни өзіне қарсы тарапқа өтіп кеткен. Керісінше Айшаны қорғау емес, керісінше Айшаны қаралағандар, Айшаны әжуалағандардың тарапынан сот сапта тұрады. Тіпті солардың сөзін сөйлеп тұрады. Сонда Әбу Бәкір іштей ант етеді. Валлахи дейді. Аллаға қасам, Аллаға ант дейді. Одан былай пәленшеге мен еш уақытта көмек көрсетпеспін дейді. Мысал келтіретін болсақ, расында сіз біреуге жақсылық жасайсыз, біреуге қолыңызға көмек бересіз, бірақ күндердің күнінде сізді қорғайтын тұста, ол сізді керісінше қорғаудың орнына сізге қарсы жақта тұрғанса, өзіңіз қандай жағдайда боласыз? Сол нәрсе өтіп кетті ме Әбу Бәкір сондай бір нәрсені іштен түйіп, содан кейін барып сондай бір аят түседі. Өздерінің қолдарынан мүмкіншілік келе тұра, садақа беруді тоқтатпаңдар дейді. Алла Тағала мерімді, рахымды деген секілді. Содан осы аят түскеннен кейін бастап Әбу Бәкір қайтадан әлгі жаңағыдай өзі жақсылып жүрген адамға қайтадан да жақсылық беруін жасап жалғастыра берген екен. Қараңыз қандай керемет дүние. Ағамыз айтқандай жаңағы ер адамның ісі. Әбу Бәкір оны аяттың соңында айтады, сендер кешірілуді қаламайсыңдар ма дейді. Қаламайсыңдар ма дейді. Сол кезде Әбу Бәкірдің жүрегіне ол бірден әсер етеді де, қайтадан мен көмектесе беремін деп өзіне қайтадан жалғастыра. Дәл қазір бізге бұл енді өте өзекті тақырыптың бірі ғой, мен қоғамымызда орын алып жатқан. Иә, дәл қазір бізге тікелей эфирден хабарласқан телекөрерменіміз бар. Сұрағын тыңдап алайық. Бүгінгі кешірімді туралы айтылып отырған тақырыптарыңыз өте орынды. Менің бір айтайын деген сұрағым, мына ағайындар арасындағы, мысалға бір ниеті дұрыс емес ағайындарымыз болады. Олардың енді бір ісін кешіресің, екі ісін кешіресің. Енді қашанғы кешіре бересің? Мысалға менің бір ағысыным бар. Енді ол өзінің көбінесе өзінің туысқан жағына көз қарасы жақсы да, ал біз барсақ енді бізді енді бір ит аяқтан тартып жібереді дейді ғой қазақта. Сондай бір жағдайға салып қояды. Сосын енді оның бір ісін кешіресің ағайын деп екі рет барасың, үш рет барасың. Қашанғы енді оған таптала бересің мысалға. Содан кейін бір мына қатынасты үзуге тура келіп қалады. Бұған не істейміз? Қалай қатынасамыз бұндай ағайындармен? Жақсы, сұрағыңыз түсінікті. Өте өзекті нәрсе. Енді пайғамбарымыз тағы хадистеріне тоқталамыз да, егер ағайын туыспен қатынасты үзетін адам жәннатқа кірмейді деген. Пайғамбарымыз өте ауыр хадис бұл енді. Әрине, өте түсінуге болады, бір рет кешіру, екі рет кешіру, үшінші рет кешіру, бірақ сонда да ол енді адам ойлау керек, ол менің туысқаным, ол адам туысқанды таңдап ала алмайды екен да. Ол оның тағдыры. Ол адам туысқанды, баланы, басқаны таңдап ала алмайды. Сондықтан да ол мүмкіндігінше жақсылық жасай беру керек деп ойлаймын. Сонда ана жүрегі ашылып, Алла Тағала ол да бір күні түсінуді нәсіп етеді. Ондай жағдайлар көп болған енді басымызда. Енді жаңа бірден жаңа болмай деген үзіп тастап, үзіп тастауға себебі пайғамбарымыздың тікелей Алла Тағаланың әмірі бар. Кім туысқанмен қарым-қатынасты үзсе, ол жәннатқа кірмейді деген. Ал біздегі өміріміздегі басты мақсатымыз осылай жүргенде жәннатқа кіру біздің мақсатымыз. Сондықтан да мүмкіндігінше әртүрлі жолдарды көру керек. Оны түсіндіріп, жүрек жаңағы бір ағамыз айтып еді, сен жүрегіне жол таппай жүрсің ғой оның деп. Сөйлесіп көру керек. Адам ары ер адам сөйлескенше дейді, ат кісіне ескенше деген сөз бар ғой. Сөйлеп, абысынау сен не қылып былай деп жүрсің? Біз сізге неге ұнамай қалдық? Бір ашып айтып мынандай да бір осындай абысындардың арасында бауырлардың арасында бұндай әңгіме өте жиі болады. Өте жиі болып тұрады. Өте жиі болады. Мынандай бір әдіс десек пе болады екен да, ылғи абысындар қосылып бір тамақ ішетін жерге ма жиналып бір бірінің сырын айтып бала тәрбиесінде күйеулеріне қарай қарап неге бұл бір біріне ренжиміз? Осындай бір дастарханның үстінде көп нәрсе шешіліп жатады ғой. Қазақта сөз бар ғой, абысын тату болса ас көп, ағайын тату болса ас көп. Сондықтан да бір дастарханға жиналып бір біріне реніштерін айтып, неге кешіре алмай жүрміз. Дәл осы аралықта жаңа сіз айтқандай абысындардың басын қосып жаңағы бірікпейтін абысындар мүмкін жаңағы араларына күйеулерді атсалысу керек шығар. Көмек керек шығар бұл жерде. Жаңа абысындардың үлкені немесе үлкен атасы бар, енесі бар, үлкен туыстары бар, даже күйеулерінің өздері жинап дастарханға келісіп алыңдар. Сендер араларыңда неге ол
аламысы өткен деп, болмаса ағайындар келісіп өйстіп, егер ол шешілмейтін нәрсе жоқ қой негізі. Жүректі жүрекке жол таппай жүр, сөйлесу керек бұл жағдайда. Жақсы, иә. Көрерменіміз өзіне түсінді жауап алды деген ойдамыз. Тағы да жауапты Алладан сұрау керек қой, дұға ету керек негізінен. Тағы да бір телекөрерменіміз бар екен, сауалын тыңдап алайық. Сіздерге қоятын сұрағым, біздің бір туысымыз көп ақша алып, бізді алдап кетіп, жалғыз біз емес, бірнеше адамды. Соң біз енді амал жоқ кешірдік, енді осы кісілердің Алланың алдында қандай жағдай, қандай болады екен, соны түсіндіріп беріңіздерші. Рахмет сұрағыңызға. Жалпы Анораға, анамыз сұрағы жалпы негізі. Иә, анамыз үлкен сауапсыз деген ғой. Ол екінің бірінің қолынан кеше бермейді, келе бермейді, жа кешіре білу. Ол жаңағы ағамыз айтқандай, жақсылыққа жақсылық әр адамның ісі, жамандыққа жақсылық ер адамның ісі деген секілді. Сол ер кісіге лайықты сәт қараған екенсіздер, Алла сауаптан жазсын. Жалпы мынау кешірімділік екі тұрғыда қаралады. Енді ол Алла менен пенденің арасындағы, оны Алла қаласа кешіреді, Алла қаласа оны жазасын береді. Ал адам мен адамның арасындағы дүниеге Алла араласпайды. Олар бірін-бірін кешіргенше деген. Сондықтан пайғамбарымыз оған Алланың егерген мен сәлем болсын, валлахи, валлахи, валлахи деп үш рет қайталады. Түрде өзгеріп кетеді. Сонда сахабалар, я Расулаллах, сондай бір үкім аят түсті ма, сондай бір тозақ туралы аят түсті ма деп жаңағыдай барлығының жаңында бойын үрей билей бастайды. Сонда дейді, айтады, егер адам баласы шәһид болып дүниеден өтсе дейді, қайтып келіп тағы да шахид болып дүниеден өтсе, қайтып келіп тағы шахид болып дүниеден өтсе де жәннатқа кіре алмайды, егер оның мойнында қарызы тұрса деген екен депті. Солай айтпақшы, қарызды ол қияметке қалдырмаған жақсы. Жаназаның барысында біз енді сұрап жатамыз, жаңағыдай бұл қайтқан кісінің қарызы бар ма, қарызын кім өтейді деген. Пайғамбарымыз және оның сахабалары мәселен жаназа кезінде төле алмағандардың Әбу Бәкір болсын, Осман болсын, олар шығып өздерін мойнына алып, ол неге қарызды аттандырып кеткен екен. Сондықтан онда жаңа ағайындардың бәрі бір ауыздан егер келіскен болса, бұл тіршілікте шешіп қоятын болса, ақыретте Алла тағала өзі шешеді. Алла тағала өзі шешеді. Дәл осы сауалға байланысты бір сауал бар еді бізде қойылған. Егер біреу біреуден қарыз алып, беру уақытын кештіріп жатқан кезде, ашуланып кейде, бермей ақ қой, садақа саған, кештім сол ақшаны деп айтып қояды. Кейін барып, жаңа ашу тарқағаннан кейін барып, қайттан сұрауға бола ма соны? Сұрауға хақысы бар ғой. Өйткені ол жаңағы өзі мұқтаж болғандықтан ол нәрсені қайдан алуға толық құқығы бар. Әрине, ал енді жаңағы садақа еді ол бір бөлек дүние. Ал енді кешіктіру әрбір күн үшін сол мөлшердегі сауапты алып отырады екен. Қарыз берген кісі, әлгі сол қарыз берген кісі сондай сауапты алып отырады екен. Қарыз бергендей сомадағы әр күнде сауапты мүмкіндігінше көп жинап отырды. Әр өз пайғамбарымыз айтқан, кешіріңдер деген мүмкіндік болса деген, егер болмаса кешіктіріңдер деп, кешіктіріп алу да өзі сауап негізі. Бірақ ол екінші жағы да бар да, оны уақытында беру, қарыз алушының уақытында беру деп ұмытылу керек. Ол жағы да бар, соны ескеру керек. Жалпы енді қазақта сөз бар, кешірімділік кеңдіктің белгісі дейді. Бұл енді көңілдің кеңдігі емес онда, кешірімділік деген. Жалпы тақырыбымызға басқа тарапынан тағы да оралсақ. Әрине, оны көңілдің кеңдігі деп қарасақ та ол артықтық болмайды. Әрине, ал енді шындығында да жаңағыдай кешіре білу, нағыз кешіре білу дейді. Нағыз кешіре білу, ол өзінің жазалауға да толық мүмкіндігі болып тұр. Жазалайым десе де, өтемақысын өндіріп аламын десе де, толық қолында оның құзыреті бар. Ал бірақ Алла тағала үшін кешірсе, ол шынайы кешірушінің, шынайы мұсылманның бейнесі сол болады. Енді мынау тілмен кешіру бар да, тілмен кешіру, жүрекпен кешіру бар да. Тілмен айта салады енді адамдар кешірдім деп, бірақ әрекеті, қарым-қатынасы, саған деген көзқарасы бәрібір басқаша. Адам байқап тұрасың ғой енді. Ал жүрекпен кешіргенді бұл жерде айтып тұр да, Алла тағала егер оны жүрекпен кешіріп жіберсең, Алла тағала сені де кешіреді деген сияқты. Сондықтан да жаңағы көркем есімдерінің бірі ғой, біз мынаны ұмытпауымыз керек та, Алла тағала жаратушы. Біз жаралған адамбыз да. Былайша айтқанда Алла тағала сондықтан да жаратушы кешіріп тұрғанда біз оның жаралған адамын неге кешірмес? Әрине, егер бұл дүниеге жүрегіміз байланып қалса, мейір шапағатымыз аздау болса, бұл жерде басты нәрсе имандылық қой. Соны күшейтсе кешіре аламыз. Иә, рахмет аға. Дәл қазір бізге тікелей эфирден хабарласқан тағы бір телекөрерменіміз бар екен. Менің бір сұрағым, кеше передачада бүткіл хабардан көрсетіп атты, мына автобуста бір мүгедекті балтақпен жүрген контролерлер итеріп
далаға итеп тастаған, ол домалап атты дейтпек адамын көмегі болмайынша. Сондай адамдар қайтет кешімді боламы контролерге, елі кешірсе, келесіне таға контролер солай істейді ғой. Не істеу керек осында кездерде? Әлеуметтік желілер арқылы бәрімізде осы бейне роликті көрдік, жағамыз ұстадық, адамзат баласы не болып баратыр? Мейірім қайда, кешірім қайда, рахым қайда, құсегіс құстың өзі мәселен, жаңада бір-біріне деген мейірімдігі, жануарлардың бір-біріне деген мейірімді, ал біз оның қасында адамзатпыз ғой. Қандай болсын мәселен, мүгедек болсын, денсаулығы толық болсын, бүгінгі таңдағы өте бір жаңағыдай бір ұмытылып баратқан, жойылып баратқан адам баласының бойындағы бір асыл құндылық қасиет осы кешірімдік деген нәрсе бойымыздан кетіп бара жатыр. Бәлкім бұл біздің жаңағыдай бір имансыздық деп айтамыз ба? Сонымен қатар мәселен, мүмкін біз жаңағыдай бір арам азық пен көріктендік дегенден ба бойымызда осындай бір жаман қасиеттер пайда болып келе жатыр. Ағайын, қарасаңыз, кейбіреулер мысалы жағдайы қауқары жетпегендіктен, шамасы жетпегендіктен кешірім бере жатады, кешірім беріп жатады. Ал енді кейбір кісілер бар, жағдайы жетіп тұрса да, қауқары жетіп тұрса да, жаңағы өзінің ақысын қайтара алатын болса да, кешірім береді. Осының ара жігінде қандай бір айырмашылық бар? Әрине, жаңағы біз сөзіміздің басына оралатын болсақ, мүмкіндігі толық жетіп тұр деп айтылды ғой. Яғни оны заң алдында да, бұлай адами қарым-қатынас тұрғысында да мәселен кешірем десе де, кешірмейм десе, жазалайым десе де, қандай да бір шара қолданымызда толық құқығы бар. Ал бірақ Алла разылығы үшін, Алладан өзі үміті болса, ақыреттен үміті болса, қияметтің күнінде мәселен есеп қысаптан үміті бар адамдар осындай нәрсе кезінде шындығында да кешіре біледі. Жаңағы мәселе ғой, алдыңа келсе атаңның құнын кеш дейді. Осы сөзді кішкене тарқататын болсақ, ата үлкен қымбат дүние мәселе. Атаң, анаң, әкең, бауырың, одан ең қымбат дүниелерің ғой. Демек сен ең қымбат дүниелеріңнің айырылып тұрған кезінде де жаңағы алдыңа басын иіп келді ме, сен кешіре біл. Бір қазақтың тарихына тағы бір тоқталып өтсек, бізде мына әбеке Құранда қысас деген бар. Өзіңіз иә бар. Бірақ қазақ соны мына Тәуекелханның жеті жарғысында түрме болмады бізде, басқа болмады деп айтамыз ғой, абақты болмады, зындан болмады деп айтамыз. Мына Орта Азия елдеріне барсаңыз, Самарқанға барсақ, Бұхараны көрдік, басқа жерді көрдік, зындандар бар да кәдімгі. Неге болмады десек, Тәуекелханның жеті жарғысында егер адамды бір адам өлтіріп қойса, ол жаңағы өлтіруге рұқсат етпеген да, мал берумен, құнмен, кешірім, бұның өзі кешірім қарасаңыз. Неге? Себебі құнды жаңағы өзінің бір белгілі мөлшері бар, 1000 қой деген. Егер ол бір көзінен әдейі жаңағы көзін ағызып қойса, 500 қой деген. Себебі екі көз уже 1000 қой, екі көз деген адамның бірі толық құнын төлеген да. Сондықтан да қазақ жалпы біздің қанымызда бар дәстүр еді да бұл. Шындада да енді оған жаңағы өлтіргенмен пайда жоқ та. Мүмкіндік. Мына Құнанбайдың фильмінде де басқаларда да жаңағы не қылады, Арман бауырымда құнын төлетеді. Ол шындада өліп қалды, азаматы өлді, оны ана азаматты өлтіріп тастағаннан одан ешқандай пайда жоқ. Қайта сол жесір әйелге алдынан малын сатып берсе, балдары өсіп келе жатыр ғой ол жерде. Бала шаға өсіп келе жатыр. Ертең ол күн көріс керек, баланы тәрбиелеу керек, оқыту керек, басқа шоқыту керек, киіндіру керек деп соны анаған жүрегі де жібейді. Мал бергеннен кейін ше жаңағы жүрегі жібейді да, арасында қайтадан достық, мейірім орнайды да. Қазақ қалай кереметті, шыны абақты болмағанда осыдан оны заң қылып арнайы бекіткен осыны біздің ата бабаларымыз. Қадыр Мырза атамыздың сөз өлегі бар ғой сондай. Тату тәтті көршілер шыр бұзбаған, бірге тоңып суыққа бір мұздаған, бір жаманы бір жаманы сонда да үй тұрғызбаған, бір жақсы абақты тұрғызбаған деп аяқтайды ғой енді. Сол көрдіңіз ба, осындай біз қасиеттерімізді жаңағы әбекенің сөзіне қосымша жаңағы мүгедек бауырымызды енді ол қазақта сауап қой, бір алып кеткеннен ол жерден түсіріп жібермеген ештеңе жоқ та, бір 80 теңге бергеннен алғаннан жоқ та, қайта адам оған еселеп беретінін ол өмірде талай көріп жүрміз. Біреуге жақсылық жасасаң, ол міндетті түрде жаңағы адамнан да қайтады екен. Егер ол ақыретке болсаң, Алладан міндетті түрде қайтады. Енді бұл жерде аға бір жағынан қарайтын нәрсе, бұған біз қоғам болып атсалысуымыз керек қой. Егер де сондай бір жағдай орын алып жатса, оған әр адам өзінің жүрегінде намысы бар, иманы бар адам бірден оған өзінің жаңағы әрине оған жол бермеу керек. Көзқарасын адам кетіп қазақ халқы қарап отырсаңыздар, басқа ұлттардың өзін соғыс кезінде де бауырына басқан да. Қарап отырсаңыз, мейірімді оған біздің қазақтың соғыс жылдарында қанша адамды оны үлкен бізде басқа ұлттардың да өкілдері, имамдары болса, соны әліге дейін 70-80-дегі ақсақал шалдар айтып жүреді. Өзі тамақ жоқ,
өзінде бөлме жоқ, өзінде үй жоқ, бірақ бір бөлмесінде беріп. Ал ол мейірімділік те, ол кешірімділік барлығы бір синоним сөздер де, ұқсас сөздер. Елбасымыз туралы фильмде де осындай көрсетіп бар ғой. Иә, сол жаңағы несін кілемін апарып, басқа ұлттардың жаңағы көшіп келген бөлмесіне барып салуының өзі, бұл бар нәрсе де, соны біз тірілтіп, түртіп, тірілтіп жіберсек. Яғни кешірімділіктің ол мейірімділікпен де астасып отқан бір. Иә, мейірімділік, иә, ұштасып барлығы бір-біріне. Бөліп жарып қарабайды. Иә. Дұрыс айтасыздар. Енді жалпы, енді жа тағырымыз тағы да тағы бір жағынан қарасақ, осы кейде біз осы кешірімділік дейміз, осыған мән бермей кейде ынжықтықпен шатастырып жатады. Мысалы, кейбір адамдар біреуден барып кешірім, өзінің қателігін біліп тұрса да, алдына барып кешірім сұрағысы келмейді. Сонда жаңағы өзінің бір абыройын түсіп қалады ау деген сияқты өзінің бір ой тұрады ішінде. Содан алдына бармайды. Осы жайында не айтуға болады мысалы? Не істеу керек адам ондай жағдайда? Ондай адамдар не істеу керек жалпы? Әрине, енді жаңағы ынжықтық деген арасында да кейде болады. Ал бірақ адам баласы кешірім сұраудан еш уақытта арыланбау керек. Ол ынжықтық емес қой? Кешірім сұрау деген. Ол еш уақытта ынжықтық емес. Керісінше, ол шынайы мұсылмандықтың белгісі. Айыбын білген адам? Айыбын білген, айыбы өз айыбын біліп. Шын мұсылман сол дейді, өзінің айыбын біліп, соны мойындаған дейді. Сондықтан ол бір ота тұрған ешқандай не жоқ. Жаңағыдай ұлық болсаң кішік бол дейді мәселен. Одан еш уақытта кем қалмайсың. Сондықтан біздің бойымызға аса бір қазір таңдағы өте құнды дүние. Арасында да қазір мәселен осы арнаға келер алдында қандай мәселен тағамменен жеттік. Сонда қарап тұрсақ жаңағы бір-бірін көлік жүргізушілер осындай бір кішкентай бір аласапыран заманда уақытта мәселен бірін-бірін жапалақтап, бірін-бірінен дауыс көтеріп, түсе қалып, жағаласып, әкеден шешеден сабап жатады мәселен. Сал сабыр етсе, бірін-бірі мәселен кешіріммен қараса, барлығы бітетін дүние ғой. Көрдіңіз бе мінекей? Адам бала шындығына сабырсыздықта, шындығында да мәселен. Осындай нәрсе қазір қоғамда өте көп. Бір әлеуметтік желіде бір оқиға таралды ғой. Бір кісі жаңағы көлігімен енді артқа алға жүріп өтіп кеткен кезде, бір көлікке солып қалады арт жағынан, байқамай солып қалады. Сонда жаңа қарап қалса қымбат жаңағы Toyota 200 дейді ме, сондай машина екен. Шошып кетеді ана кісі, ойбай, мына машина соқты мен, не болды мен деп машинасын атып шықса, машинасын бір жас жігіт атып шығып, жүгіріп келіп, аға ештеңке болған жоқсыз ба? Жарақаттанған жоқсыз ба? Бәрі дұрыс па аға? Деп жаңағы айтады. Ана үлкеніңіз таң қалып қалған ба? Жақсы сөз айта білуіміз керек те біз бір-бірімізге. Сонда адамдардың жүрегіне мейірімділік, кешірімділік орнайды. Сонда сол жаңағы жаңағы мейірімділіктің бір көрінісі ғой, көркем мінез деуге де болады бұны мысалы. Жылы-жылы сөйлесе. Сонда жаңағы ағадан сұрап отыр дейді ғой. Жаңа аға сұрайды ғой, мен сенің машинаңды соғып қойдым ғой, енді қалай болады дейсің. Ой аға, бұл темір ғой. Ең бастысы саман болыңыз, жақсы жүре беріңіз, бұл жөнделеді деп кетіп қалды дейді. Осындай бір оқиғалар енді бір тәрбие ғой, ойлап қарасақ әзіргі кезде осындай кездестіре алмай жатамыз кейде. Жаңа ағамыз айтқандай, шынымен жолда жай бір жол бере салу үшін де бір-біріне жол бермей қысылыспаса, ол жерде де кешірім сұрағысы келмейді бір-бірінен. Тұрады да жағаласып ұрысады. Оның бәріне адам енді өзін өзі тәрбиелеу керек қой шынымен де. Енді пайғамбарымыздың өміріне де негізі жүректі ашатын имандылық қой бұл. Пайғамбарымыздың өміріне де, ата бабаларымыздың өміріне де, олар дұрыс жолда жүрмеді деген қате пікір де, олар дұрыс жолда жүріп кетті де. Бізге соның дәнін екті. Осы дұрыс жолды ұстансақ, иншалла бізде бәрі дұрыс болады деп ойлаймын. Пайғамбарымыз мүмкін жауларының өзі кешірген арқылы дінді қабылдап кеткен. Бір оқиға бар мысалы, қара пайғамбарымыз әлі Мекке заманында Қағбаға барып намаз оқып тұратын болған. Сол кезде намаз оқитын жердің қасынан бір үй бар екен, содан үнемі пайғамбарымыздың үстіне қоқыс төгіледі екен. Бір төгіледі, өтіп кетеді, үстін тазалап кеп қайтадан оқиды намазын. Екінші төгіледі, үшінші күні барса қоқыс үстінен төгілмей қалыпты дейді. Пайғамбарымыз ойлайды ғой, не болды екен деп. Ол кезде жаңағы екінші қабат дейміз ғой, сатымен шығып екінші қабатқа көтерілсе, бір кісі ауырып жатыр екен де. Ауырып жатыр екен. Пайғамбарымызды көріп ана кісі жылап жібереді. Саған жағдайыңды білуге келдім, неге бүгін жаңағы ерекше күн ғой, үстінен қоқыс төгілмей қалды дегенде, шында да сен Аллаһтың елшісі екенсің, мен шынайы пайғамбар екеніне көзім жетті деп. Сол кісі яхуди дейді, тарихшылар айтады да, сол кезде сонда дінді қабылдаған екен дейді. Осындай өмірі пайғамбарымыздың өмірінде өте көп болған. Мына Мекке алынады соңғы жылдары пайғамбарымыздың, қарап отырсаңыз ол кезде пайғамбарымызға істемеген нәрсесі жоқ еді. Меккеліктердің тісін сындырды, ұрды, балағаттады, сиқыршы деді, өсекші деді, айтпағаны жоқ. Тайф қаласының даже тұрғындары сондай ұрған кезде жаңа хадистерде келеді, мәс калошына жаңа не қан толып кеткен екен деп айтылады. Соның барлығын енді ойлайды ғой, Мекке алынды, 10 мың әскер мұсылман кеп Меккені алғаннан кейін
ойлайды біздерден қырып жойып жіберетін шығар дейді. Сол кезде алдынан шығады ғой бәрі, пайғамбарымыз айтады, енді бізді не істеймін, бізге не істемекшісің дейді. Қандай шара қолданасыз? Қандай шара қолданасыз деп олар қорқып тұр. Жүрегі байқағанда аузына тығылып тұр. Сонда өздерің енді айыбын біліп тұр. Иә, айыбын біліп тұр ғой. Пайғамбарымыз айтады, мен сендерді Юсуф пайғамбар ағаларын, бауырларын кешірген сияқты мен де сендерді кеше жібердім дегенде, сол жерде қанша адам сенді исламды қабылдап кетеді. Ол соғыспен алған жоқ пайғамбарымыз, олардың жүректерін кешіріммен алды. Қандай үлкен дүние осында кешірді. Қанша мыңдаған адам сол жерде ла илаха илаллах мұхаммедун расулуллах тілін кәлиме айырып пайғамбарымыздың артынан ертті, содан ислам күшейді. Егер дәл соны біз қазіргі қолданатын болсақ, болмаса қазір біреуді даже боқта жіберсе кешіре алмай жүреміз. Уақытын күндеп айлап соны жүрегімізде сақталып қалады. Ал пайғамбарымыз соның барлығын кешірді, жүрегінен шығарып, сонда қанша адам былайша айтқанда кешіру өмірінің соңына дейін жақсы көрді пайғамбарымызды. Кешіру, айыпты өшіру деп жаңағы мақал бар ғой, сондай. Жақсы, рахмет. Дәл қазір бізге тікелей эфирден қоңырау шалған телекөрерменіміз бар екен, сауалын тыңдап алайық ендеше. Ассалаумағалейкум, сауалыңызды қоя беріңіз, тікелей эфирдесіз. Мен бір досымды қатты ренжіткенмін. Өзім айыбымды түсініп мойындап, ол досымнан шын жүректен жаңағы кешірім сұраған, көп рет сұраған, бірақ ол досым мені кешірмей тұр. Сол осы передачаны теледидар көретінім, осы передачаны ылғи көретін. Осы қазір мен ол кісіден кешірім сұрағым келіп еді. Аты жөніңіз кім? Менің атым Гүлжан. Рахмет сауалыңызға. Гүлжан апайымыздың міне тілегі, телекөрермен осыны көріп отырған болса да бір түсінетін шығар сезімін. Жалпы осындай жағдайда не істеу керек жалпы? Егер де бүгінгі осы мынау көтеріп отырған тақырыпты егер жаңағы айтқан досы егер көретін болса, мүмкін нәтижесін естіп, мүмкін иншалла ол да кешірер. Алла жаса мүмкін осы жетінің ішінде мүмкін қайтадан мүмкін байланысты қажатар. Әрине кешірімділік расында да қатайған жүректің барлығын жұмсартады. Пайғамбарымыз бір күні сахабалармен мешітте отыр еді. Содан араға ой тастады. Қалайсыңдар ма, жәннаттық адамды көргілерің келе ме деді. Сахабалар бірден келісті, көрейік кім екен деп. Дәл сол уақытта жаңағыдай қарапайым, жаңағыдай сақалынан дәреттің суы тамшылап тұрған қарапайым бір мұсылман кіріп келіп сапқа қосылып отырды. Осы оқиға екі күн, үш күн тағы айтылды. Әлгінде сахаға айтқан кезде әлгі кісі қайта-қайта кіріп келе берді. Сонан соң сахабалардан болған Абдуллах Амр ибн Ас, Алла ол кісіден разы болсын, әлгі кісіні мешіттен шыға бер жерде қолтығынан, қолынан демеп, қолынан сүйеп, рұқсат етсең мені өзіңе Құдай үш күн қонақ қылсаң қайтеді. Әкемізбен бір үш күнге ренжісіп қалдық. Жарайды, Құдай қонағым болды, үйіне келді. Содан үйіне келе түсесе, жатпай тұрмай аңдығаны көрген әлгі сахаби болады. Ол қандай амалменен жәннаттық болып жатыр, жәннатқа қайса мол оны жеделеп жатыр деген секілді. Сөйтсе жаңағыдай қараса ешқандай бір артық амал жоқ, күнделікті жаңағыдай бес уақыт оқылатын намаздарын қаза етпейді, артық бір амал көрген жоқ. Сонан соң үш күн өтті, үш күн өткен соң әлгі үй иесінен рұқсат сұрады, кешіріңіз, рұқсат болса мен қайтайын, бірақ мен әкеммен арамызда ешқандай араздық болған жоқ, бірақ пайғамбарымыз оған Алланың игілігімен сәлем болсын, жәннатты қадам деген кезде сіз үш рет қайта кіріп келдіңіз деді. Алла үшін айтыңызшы, сіз қайсы амалмен жәннатты болып жатырсыз деген кезде жаңағы сахаби ойланады дағаны, өзің көрген амалдан артық мен амалым жоқ депті. Бірақ мен әрбір кеште жастыққа бас қояр кезде Алла тағаладан сондай дұға тілеймін. Мұсылманның әрбір жетіскен жетістігіне қорамын деді. Әрбір мұсылманға берілген нығметті мен еш уақытта қызғанбаймын деген екен депті. Және сонымен қоса маған өзіме зұлымдық жасаған, маған өзіме қастық қылған, маған дұшпандық қылған, маған қиянат қылғандардың барлығын Алла үшін кешірдім деп барып мен жастыққа бас қоямын деген екен. Әлгі сахаби болса, осы ғой, осы ғой, сені жәннатқа жетелеген амалың осы ғой деген екен депті. Қараңыз, қандай қасиет. Жәннаттан үміті бар әрбір пенде осы нәрсені ұмытпауымыз керек. Рахмет. Бізге тікелей эфирден қоңырау шалған телекөрерменіңіз бар. Ол кісінің де сауалын тыңдап алайық ендеше. Әке шешем мен бір ұрысып ниет қап едім. Содан әке шешем үйден қуып жіберіп мені ұрысып қалдық та. Әпкем бар бәрі. Сонымен әйеліме кетіп қалғанмын, баламен алғанмын ғой әйелімді, соған енді нетіп жатыр да, сен баламен алдың бәленді білемін деп жаңағы жөзеп шештім деп әйеліме бәленді білемін бәрін айтып, сосын кейін өйтіп бүйтіп барып кешірім сұрадық, өзім барып қайтадан кешірім сұрадым бір екі рет.
Сон чесем, әлі күнге дейін кешірмей жүр ма, білмеймін. Жақсы, рахмет, сау болыңызға. Сау болыңыз. Осында оқиға бір өткен, осында бір оқиғаны білем. Бір кісі ауылда үш ағайынды болды да, бұл кісілер. Үш ағайынды болғаннан кейін ағасы әкесіне айтпай үйленіп кеткен. Балалы әйелге емес, бірақ тұрмыс құрған әйелге үйленіп кетеді. Содан кейін жаңағы інісі үш ағайынды ғой бұлар. Ең үлкен ағасы үйленіп кетеді. Содан кейін екінші ағасы айтады, екінші бауыр айтады, со бір әкесі ол жерден, ол совет үкіметінің кезі, бір жаңағы имандылықты онша әлі халық жаңағы жүрегінде болғанмен бұлай айтылып кең заман емес, сол кезде жаңағы бауыры сондай бір иманды кісі екен, әкесіне күнде айтады ғой, менің ағам ғой ол, сіз аралассаңыз, әкесі айтады, мен көрмеймін дейді оны, көрмеймін дейді. Содан кейін содан бауыры қоймай жүріп ағасымен әкесін татуластырады. Былайша айтқан кезде ұйытқы болып отыр. Сондықтан да бұл жерде әрине әке шешенің разылығын алу, ол үлкен шариғатта үлкен нәрсе, Алланың разылығы ата ананың разылығында дейді. Сондықтан да мүмкіндігінше жақсы жақсы сөйлеп тіл табысуға болады. Себебі ата ананы ренжітсеңіз, сіздің жаңағы берекеңіз де болмауы мүмкін. Олардың егер дұғасы қабыл болып кетсе, сіздің өміріңізді қиыншылыққа ұшырауы мүмкін. Сондықтан да бұл жерде тіл табысуға мүмкіндігін жұмтылу керек. Түсіндіріп айту керек жағдайды барып. Қайтпау керек болып тұр ғой. Қайтпау керек. Себебі ата-ананың разылығын, Алланың разылығын ата-ананың разылығына қойып қойды шариғатта. Біздің дәстүрімізде де сондай. Ешқашан әкенің қарғысы оқ, шешенің қарғысы оқ деп жатады. Сондықтан да мүмкіндігінше алмауға тырысу керек. Қайта-қайта барып әкесінен кешірім сұрап, түсіндіріп жағдайды, осындай болды, енді бұл алу сауап екенін балалы әйелмен әбеке қарап отырсаңыз, пайғамбарымыз сауап, мысалы оны бір жаңағы әрине жаңағы неге Айша анамызға үйленгенде, жаңағы қызда үйленген Айша анамыз үнемі айтып жүрген, бірақ басқа әйелдер пайғамбарымыздың да өзінің әйелдері басқа қызда ешқай істеген жоқ мысалы. Соның айылған пайғамбарымыздың өмірін мысалға келтіріп айтып түсіндірсе, бұл жерде шешілмейтін нәрсе болмайды деп ойлаймын. Енді барынша әрекетті қарау керек, Алладан дұға етіп сұрау керек болып тұр ғой. Бірақ әке шешенің мүмкіндігінше көңілін табу керек. Себебі мынандай бір аға түсінікті болды, рахмет. Енді бұл бауырымызға шынымен де сондай бір тайынбау керек, ата ананың ризалығын алу үшін. Анаға да ананың жүрегі нәзік қой жалпы енді. Бір имамның біз шешесі қайтыс болып, біз бардық енді жас кеткен шығар десек, сонда бір 90-ға келіп қайтыс болыпты да, ана кісі егіл тегіл ішінен жылап жатыр, біз көріп тұрмыз. Жалғыз ол екен, біздерге айтады да, мен анама мүмкіндігінше жақсылық жасай алмай кеттім дейді да. Болмаса қанша 90-ға келгенше жақсылық жасаған ананың рөлі бәрібір де ол ертең тірі кезінде біз разылығын табуымыз керек. Сондықтан да осы қысқаша осыны айтайын деген едім. Рахмет, Алла разы болсын. Енді бүгінгі осы студиямызға келіп осындай бір керемет тақырыпты талқылап алтын уақыттарыңызды бөліп келгендеріңізге рахметімізді айтамыз. Алла разы болсын. Жалпы енді қорытынды сөз айтайық. Енді жалпы кешірімділікті бойымызға қалыптастырайық. Қорытынды сөзіңіз айтып өтсеңіз, Әнұр аға. Арасында да бүгінгі дәл бүгінгі күнгі өзекті мәселе жаңағы ағайын, туған туыс, бауырлар, достар арасындағы нәрсе, ол кешірімді бола білу. Иншалла бірімізге біріміз кешірімді болайық, бірімізді біріміз кешіре білейік. Үш күннен артық араздасудың өзі артық дейді ғой шариғаты. Сондықтан да үш күннен асырмайық. Ол ағайынның арасында өкпе барда кегі жоқ деген дүние болады. Ол өмірдің заңдылығы. Реніш деген нәрсе болады, өкпе. Бірақ солардың барлығын кешіре білгеніміз иншалла нұр үстіне нұр болады. Енді қазақ ағайыншыл халық қой. Негіз ағайынына ренжиді, туған туысқанына ренжиді, немесе достарына ренжиді. Жақын тартатын адамына ренжиді. Даладағы, айдаладағы адамға ренжи алмайды ғой. Сондықтан қазақ айтады, туған туыс, ағайын өкпеге қиса да өлімге қимайды дейді. Сондықтан да кейін білмегенді кешірмесең, білгенің қайда деген қазақта сөз бар. Білмегенді кешірмесең, білгенің қайда дейді. Ол білмей тұр ма? Сен біліп тұрып оны кешірмесең, сен де Алланың алдына сұра аласың. Сондықтан да өзі бір азғантай ғана халықпыз. Бір бірімізге мүмкіндігінше жақсы сөйлеп мейірімді болсақ кешірілмейтін нәрсе болмайды деймін. Алла тағала серік қосқанын ғана Алла тағала кешірмейді екен, қалғанның барлығын кешіреткен Алла кешіріп тұрғанда адамның кешірмеуі енді болмайтын шығар енді. Иә, өте керемет аға. Енді бүгінгі хабарымыз, тікелей эфиріміз өз дәрежесінде өткен шығар деп ойлаймыз. Мына Жандарбек бауырымыздың, Жандарбек Бұлғақов айтыскер ақын бауырымыздың бір өлеңі бар екен. Заман дамып жатқанмен мананы аңғар, мейіріммен жұрдай боп жүр адамдар.
ең үлкені сауаптың адал алады екен бірінші боп кешірім сұрағандар. Бірақ бүгін көп адам мұнықпайды, өзінше ешбір кінәні жуытпайды. Сені ұмытып кеткенмен ешқашанда өкпелеген адамың ұмытпайды. Ар ұяттың есігін күзеткендер, бір-біріңе көңілді мұз етпеңдер. Жақсы адам ол, қатесіз адам емес, қателігін түзетіп, түсініп түзеткендер. Ерегеспен шығатын ес үнемі, кекшіл адам сауаптан кешігеді. Кешіріңдер адамдар бір-біріңді, кешіргенді Алла да кешіреді дейді. Кешірімді болай ардақты ағайын. Алла тағала кешірімшілді, кешірімшіл адамдарды кешіремін деген. Ендеше біз де жақсылықтан, ақыретте жақсы болудан үмітіміз болса, бұл тіршілікте бір-бірімізге кешірімділікпен, мейірімділікпен қарайық. Келесі кездескенше аман, саулықта жүздесейік.